Маңғыстаулықтар жедел жәрдемді сағаттап күтуге мәжбүр. Мәселен, кеше түнде 90-ға жуық шақыртуға мамандар 3 сағаттап кешігіп барған. Бүгін жедел жәрдем қызметінің басшысы оның себебін түсіндірді. Айтуынша, провизорлық стационарларда орын тапшы. Сондықтан жоғары температура мен коронавирустың нақты белгілерімен апарған науқастарды қабылдау ұзаққа созылады. Сондай-ақ, әр науқастан кейін жедел жәрдем көлігін дезинфекциялаудың өзіне 45 минут уақыт кетеді. Әйтпесе көлік те, маман да жеткілікті, дейді ол. Қазір облыс бойынша 45 бригада жұмыс істейді. Бүгіннен бастап тағы 3-ші қосылды. Бұрын күніне 500-дей қоңырау түссе, соңғы күндері 1000-ға жуық шақырту болады. Бірақ қазіргі жағдай жақсы емес. Қазіргі жағдай өзіміздің арамыздағы бір-бірімізге жұқтыру процесі өте тез жүруде. Сондықтан да қазіргі жағдайда коронавирустың барлық белгілерін біле отырып, әрине ең соңында жедел жәрдемге жүгінеміз. Сондықтан мен халыққа айтатыным, мүмкіндігінше жеке басыңыздың сақтығын ойластырыңыздар, көпшілік жерге бармаңыздар, қолдарыңызды жуыңыздар, қорғаныш құралдарын үнемі киіп жүріңіздер, маскалеріңізді, перчаткалеріңізді, өз денсаулықтарыңызды өздеріңізге керек.